саламатсыздар ма? Бүгін біздің тақырыбымыз жүректің ишемиялық аурулары, стенокардия және миокард инфарктісі. Міндетті тәжірибелік дағдыларда жүрек аускультациясы. Жүрек аускультациясының мақсаты жалпы тәжірибе барысында жүректі тыңдауды үйрену, бес тыңдау нүктесіне баға беру, тондарды бағалау, қалыпты жағдайдағы тондар мен патологиялық жағдайдағы тондарды ажырата білу керек. Жалпы жүрек аускультациясын жүргізу барысында пациенттің дене қалпын таңдап аламыз. Пациенттің жағдайына қарай отырған қалыпта, жату қалпында, тұрған қалыпта анықтауға болады. Жүректі тыңдау кезінде арнайы фонендоскоп құралын қолданамыз. Жүректі тыңдаудың 5 нүктесі бар. Бірінші нүктесі орналасу орны сол жақ бұғана ортасызығы 5-ші қабырғадан 1-1,5 см ішке қарай қос жармалы қақпақшаны тыңдаймыз. Екінші тыңдау нүктесі төстің оң жақ шетінен 2-ші қабырғада қолқа қақпақшасын тыңдаймыз. Соған қарама қарсы бетте төстің сол жақ шетінен 2-ші қабырғада өкпе артериясы қақпақшасын тыңдаймыз. Келесі төстің семсер тәрізді өсіндісінің негізінде 3 жармалы қақпақшаны тыңдаймыз. Соңғы тыңдау нүктеміз Боткина Эрба қосымша тыңдау нүктесі орналасу орны төстің сол жақ шетінен 4-ші қабырға аралықта орналасады. Жалпы жүрек аускультациясында қалыпты жағдайда 2 тонды баға береміз. Бірінші тон систолалық тон, тыңдалу орны қос жармалы қақпақшада және 3 жармалы қақпақшада тыңдауға мүмкіндік бар. Екінші тон қалыпты жағдайда ол диастолалық тон, тыңдау мүмкіндігі қолқа қақпақшасында және өкпе артериясы қақпақшасында тыңдай аламыз. Патологиялық жағдайда 3-4 тондарды естуге мүмкіндік бар және жүрек шуларын тыңдай алады екенбіз. Жалпы пысықтау мақсатында сіздерге келесі сұрақтарды қойғым келіп тұр. Яғни жүрек тондары бірінші тон және екінші тонды жүректің қай қақпақшаларынан анықтауға мүмкіндік бар. Анықтап беріңіздер. Және де осы тақырыпты қосымша әдебиеттерден оқи аласыздар. Атап айтатын болсақ, ішкі аурулар пропедевтикасы, авторы Мұхамбетов, келесі оқулық Айтбенбет авторы. Жалпы сайттар медициналық медэлемент және косметик сайттарынан оқи аласыздар қосымша.